Дәрігерлер бүгінгі күндің қармандары. Алардың бірі 40 жылдан ашуын тәжірибесі бар Гүлжігіт Алиев. Ал вирус қаптап келгенде ең алғашқылардан болып қызыл аймақта еш алып барған. Анын еш білгілігі меңдеген бейтаптардың өмірін сақтап қалды. Емгеге жоғыры бағаланып, 3-ші дәрежедегі Манас орденіне татыды. Қарманымыздың емгегі турасында кенен кейінгі материалда. Гүлжігіт Алиев 40 жылдан ашуын уақыттан бері медицинаның түйшігін тартып келеді. Дәрігер болуыны бала кезінен қиялданған. Бұға чоң тәйенесі түрткі болған. Чоң тәйенем бұға себеп болған. Себеп дегенде ал кеші көзі жақсы көрбетілі. Негізден де начар көрші абдан. Анаң әбізетті жанында бір адам болыш керек еледі. Осы кешінемден естартқаннан бастап, ошыл кешіне жетелеп жүріп, ошында айттым әлі өзіме, мен сізде кейін врач болып, дарылып, көзіңізді аяқтырам деп, ошыл мен үшін бір еме олып қалып, талшып болып қалса керек. Емгек жолын бор-бордағы бейтапқаналарда ішті өменен баштаған. Жуғышты орулар клиникасына келгеніне 8 жыл болды. Бұл аралықта меңдеген бейтаптарды дарылады. Халықтың башына сыну келіп, пандемия башталғанда дағы алғашқылардан болып қызыл аймаққа кірген. 3 ай 2 ауруханада тынбай коронавирусқа қауылғандарды айықтыру менен әлектенген. Күніне 70-ке жақын науқасты қаулы алған ұшырлары да болды. Ошол уақыттарда, конечно, біздің қызматкерлеріміз өте чоң күштерін жұмшап, өте татал жұмыстарды атқарышып, себебі дегенде бұл жаңағы өзін-өзі сақтау киімдерді кигеннен кейін өзі ереже бойынша 6 эле саат иштеш керек те. А бирок біздің кызматкерлер жоқ, біз 6 эле саат иштебейбиз дебестен, алар 7-8 даже 9 саатка чейин иштешип, ушул жерде калып, керек болсо дагы ушул жардам берип атышты да. Дарыгер иш учурунда илдетти жугузуп алган, вирус өпкөсүн жана ички органдарын жабыркаткан. 21 күн жандандыруу бөлүмүндө жатып, ал тургай жасалма демалдыруучу аппаратка муктаж болуп калган. Эми абалы жакшырды. Оору каяктан келип, кандай болуп жукканы белгисиз болуп калды, бирок ушул оорунун белгилери биринчиден алым кете баштады. Алым кетүүдө шалдыра беле, такыр анан тирдеп уйку кача баштады, демалганым кызылып, анан кыйналып эмете баштадым, анан рентгенге түшүп эме кылсак эле уже 2 өпкөмө тең поражение, абдан чоң процент поражение болуп реанимацияга жатыш керек да, реанимацияда 21 күн ошо даже аппарат менен демалып ошо 21 күн жаттым ошол жерде. Бейтаптарды дарылоо, аларды дарттан арылтуу каарманыбыздын эң башкы максаты. Бирок оорулуулардын катарына кошулуп калбаш үчүн атуулдарды сак болууга чакырат. Анткени ар бир адамдын ден соолугу өз колунда. Ар бир адам өзү үчүн бир эле өзүн эле ойлобостон, жанындагы жакынын биринчи ойлош керек да. Ошону ойлоп, анан ушул жана санитардык нормалардын бардыгын аткарып туура менен кыла турган болсок, эгерде экинчи балда боло турган болсо дагы мындай күчтүү болбойт да. Болсо мындай азыркы жана өтүп кеткенде биздегидей болбойт. Гүлжігіт Алиев өз ишинин мыкты адиси. Колунан далай бейтаптар даба тапкан. Анын калкка кылган кызматы жогору бааланып, 3-ші даражадагы Манас орденине татыктуу болду. Мэри Мазимжанова, Турар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.